Сәлем достар, каналыма қош келіпсіздер. Бүгін сіздермен бірге қыркүйек айына арналған жұлдыз жорамалдың екінші бөлімін жалғастырамыз. Таразылар, қыркүйек айы сізге көп нәрсені ойластыруға және жақындарыңызбен бейбітшілік орнату, жұмыста келісімді табуға мүмкіндік береді. Бірақ одан да маңыздысы, сіз өзіңіздің өміріңізде салауатты өмір салтын жасай аласыз. Сіз қайда барғыңыз келетінін, қандай мақсаттарды және неге қол жеткіңіз келетінін нақтырақ түсінесіз. Сіз өзіңіздің өміріңіздің барлық салаларында бейбітшілік пен келісімді қалайсыз және осы сезімді сақтауға бар күшіңізді саласыз. Ақырында тепе-теңдікті табасыз. Сарышаяндар, өміріңізде алға ұмтылуға ерік беретін іске барасыз. Сізді үлкен өмірге жетелеген істің жоғарғы дәрежесіне жете аласыз. Ескеріңіз, сізде үлкен мүмкіндік бар. Сол арқылы кейде сіз үшін бұрын тиімдірек болған нәрсе енді тиімді болмауы мүмкін. Бір нәрсе сізді жаман іске жетелеуді тоқтатуы мүмкін. Енді сіз жаман істің аз болғанын қалайсыз және бұл ойша одан аулақ боласыз дегенді білдірмейді. Сіз оны жасауды тоқтатасыз және оған байланыстыратынның барлығын тепе-теңдікті қалпына келтіріп, өзіңізге демалуға уақыт бересіз. Көп нәрседен айығуға болады. Оған дайын болыңыз. Мергендер, өзіңіз қалаған бағыт бойынша қадам басып, өзіңізді басқа қырынан дамыта бастайсыз. Бастаған жобаларыңызға жетесіз. Бірақ оған жетудің бәрі көз алдыңызда баяу әрі қол жетпестей болғанымен, сіз әлі де шыдамды болуыңыз керек. Жасаған әрекеттеріңізбен өсіп жатырсыз. Ескеріңіз, алдағы уақытта алға қарай жылжуыңыз үшін белгілі бір қиындықтарға ұшырауыңыз мүмкін. Сіз үшін қыркүйек айы мақсатқа жету үшін нені қабылдау және нені босату керектігі жайлы ойлануға тиімді. Тауешкілер, қыркүйек айында сіз көптеген жаңа нәрселерді түсінуді үйренгіңіз келеді. Сіз өзіңізді жақсырақ танығыңыз, өткеніңізді білгіңіз, өз шығу тегіңізге және армандарыңызға бұрылғыңыз келеді. Қыркүйек айында көптеген сұрақтарыңыздың жауабын тауып, өз даналығыңызға сүңгіп, өсуіңізге назар аударасыз және бұл сіздің ішкі және сыртқы дамуыңыз үшін тамаша ай болады. Суқұйғыштар, сіз ақырындап көп шиеленістің, қысымдардың және күйзеліспен болған істерді аяқтай бастайсыз. Барлығынан сабырлы түрде шығуыңызға және жағдайдан әдемі аяқталуына мүмкіндік бересіз. Сіз енді жүзеге аспайтын іске кіріскенді доғарасыз. Онымен күреспейсіз. Ішіңізден тыныштық табасыз және бұл сізге сәйкес келмейтін барлық нәрселерден бас тартуға көмектеседі. Соңғы уақытта өміріңізбен қандай да бір соғыста болдыңыз, бірақ бұл өтеді. Бәрі ойдағыдай болады.
көп ойланбаңыз. Балықтар, қазір көптеген жаңа нәрселерді бастауға күшіңіз жетеді. Сіз бұрынғыдай емес екеніңізді жан-жағыңызға жариялауға дайын боласыз. Сол кездегі барлық ойларыңыз енді шындыққа қол жеткізе алмайтын нәрсе емес. Және бұл жақсы. Қыркүйек айында сізді өмірге жаңа келгендей жаңа өмірді бастайсыз. Және ұзақ уақыт бойы жүзеге асыруға тұрарлық нәрсені жүзеге асыруға тырысасыз. Бұл өзгерістер жаңа адамдар, жаңа мүмкіндіктер, жаңа байланыстар мен жаңа көзқарастар үшін кеңістік ашады. Міне достар, қыркүйек айына арналған жұлдыз жорамалымыз осымен тәмам. Ай сайынғы өз жұлдызнамаңыз туралы білгіңіз келсе, каналыма тіркеліп, комментария бөлімінде өз пікірлеріңізді қалдыра отырыңыздар.